Түркістан облысының әдеми адами әлеуетті дамыту басқармасының Төлебе ауданы Көксәйек ауылында орналасқан Түркістан көпсалалы техникалық колледжі базасында облыстық семинар өтті. Әлем елдерінің тағам түрлерін инновациялық технологиялармен дайындау тәжірибесі тақырыбында өткен шараға облыстағы колледждерден 120 делегат қатысты. Семинарды Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігінің талап акционерлік қоғамының бас менеджері Гүлдана Исламқызы жүргізді. Ол республика бойынша жас маман жобасының жүргізілуі барысы, тиімді тұстары мен жаңашылдығы жайында бірқатар ақпараттармен бөлісті. Ал Түркістан көпсалалы техникалық колледжінің директоры Болат Серікұлы тамақтандыруды ұйымдастыру саласындағы жұмыстар бойынша айтып өтті. Бұл тәжірибенің негізгі мақсаты кәсіптік техникалық білім берудегі мынау жас маман жобасына Түркістан облысынан 9 колледж қатысқан болатын тұғын. Соның ішіндегі біздің колледжде 2 мамандық бойынша осы жобаның біз атқарушысы болып табыламыз. Ол бірінші ауыл шаруашылығы мамандығындағы тракторист машинист мамандығы, екіншісі осы аспазшы, наубайшы және кондитер мамандықтары бойынша. Яғни әлемдік деңгейдегі құралғы жабдықтардың барлығы осы ауылды жердегі кәсіптік білім беру ұйымына беріліп отқандығы бұл бізді өте қуантады. Жиын барысында бағдарламаға сай кадрлар даярлауда заманауи білім беру технологияларының тиімділігі тақырыбында өндірістік цехтарда шебер сыныптар көрсетілімі өткізілді. Наубайшысы, кондитерісі, аспазысы құзыреттіліктері бойынша білікті мамандар тәжірибесімен бөлісті. Ең бастысы бүгінгі міне сіздер келген іс-шараға көрген нәрселеріңіз біздің әлеуметтік серіктестермен, яғни жұмыс берушілермен, біздің болашақ дайындап отқан болашақ мамандарды жұмысқа алатын жұмыс берушілердің талабын ескеру болып отыр. Міне осы колледж жас маман жобасына қатысу арқылы заманауи үлгідегі осы тамақтандыру ұйымдастыру мамандығы бойынша, сервис саласы бойынша заманауи үлгідегі оборудованиені алып отыр. Айта кетейік, аталған колледж жас маман жобасы аясында әлемдік деңгейдегі материалдық техникалық базамен қамтамасыз етілген республикадағы үздік 180 колледж құрамына енген оқу ордасы. Бүгінгі таңда тамақтандыруды ұйымдастыру бойынша арнайы құзыреттілік орталығы статусы берілген. Алдағы уақытта Түркістан облысының барлық колледждері тамақтандыру, кондитерісі, наубайшы мамандықтары бойынша осында келіп біліктіліктерін арттырады, кәсіби шеберліктерінен өтетін болады. Төлебе ауданынан Айгерім Дәулетбекқызы, Ерлан Тұралиев, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.